Салеметсізбе, құрметті көрермендер. Сіздерді өз каналымда көргеніме тағы да қуаныштымын. Менімен бірге ағылшын оқып, тілдеріңізді байыта беріңіздер демекпін. Сонымен сабағымызды бастаймыз. Чарльс Диккенстің Оливер Твистінің 5-ші бөліміне, 5-ші чаптасына келген болатынбыз. Сол 5-ші бөлімі бүгін аяқтаймыз. Оқиғаның немен біткенін және келесі оқиға немен басталатынын куәгері болыңыздар. Сонымен бастаймыз. Mr. Sawbury hadn't returned, and Oliver continued to kick at the cellar door. Mr. Sawbury келмеді, сондықтан Оливер есікті тебуін ары қарай жалғастыра берді. Mr. Bumble returned the kicks from the outside and then, applying his mouth to the keyhole, said in a deep, impressive tone, Oliver! Mr. Bumble оның соққысына қарсы тұрып, аузын есіктің тесігіне жақындатып, терең әрі тартымды дауыспен Оливер деді. Let me out, replied Oliver from the inside. Мені сыртқа шығарыңыз, деді Оливер іш жақтан. Do you know the voice, Oliver? Said Mr. Bumble. Сен мына дауысты танып тұрсың ба? Деді Mr. Bumble. Yes, replied Oliver. Я, деп жауап берді Оливер. Aren't you afraid of it, sir? Aren't you trembling while I speak, sir? Demanded Mr. Bumble. Сіз бұл дауыстан қорықпайсыз ба, сэр? Мен сөйлеген кезде қорқыныштан дірілдемейсіз ба, сэр? Деп сұрады Мистер Бамбл. No, replied Oliver confidently. Жоқ, деп жауап берді Оливер сенімді түрде. Mr. Bumble stepped back from the keyhole, drew himself up to his full height, and looked from one to another of those who were watching. Mr. Bumble есіктің тұтқасынан бір қадам алға жылжып, бойын тіктеп, ары-бері өтіп жатқан адамдарға қарады. Oh, you know, Mr. Bumble, he must be mad, said Mrs. Sawbury. Білесіз ба, Mr. Bumble, мына бала жынданған шығар, деді Mrs. Sawbury. No boy and a half his senses would dare to speak to you like that. Ешқандай баланың жігері жетіп, сізге бұлай сөйлесе алмас еді. It's not madness, madam, replied Mr. Bumble. After a moment's thought, it's meat. Бұл жындылық емес, мадам, деп жауап берді мистер Бамбл бір сәт ойынан кейін. Бұл ет? What? Exclaimed Mrs. Sawbury. Не дейсің? Деді Mrs. Sawbury. Айғай салды. Meat, madam, meat, replied Mr. Bumble. You fed him too much, madam. If you had kept the boy on soup, madam, this would never have happened. Я, ет, мадам, ет, деп жауап берді мистер Бамбл. Сіз оны көп тамақтандырғансыз. Егер бұл баланы суп беріп қана ұстағаныңызда, мұндай жағдай болмас еді. Dear, exclaimed Mrs. Sawbury. This is the result of being generous. Ой, құдайым-ай, деп айғай салды Mrs. Sawbury. Бұл мейірімділіктің нәтижесі болып тұр ғой. Ah, said Mr. Bumble. The only thing that can be done now is to leave him in the cellar for a day or so till he's really hungry, and to take him out and keep him on a soup all through his apprenticeship. Біздің бір ғана жасай алатын нәрсеміз, оны осы жертөледе біріне одан көп күнге қалдырып, оның қарны әбден ашқаннан кейін оны шығарып, тек қана шәкірт кезінен бастап, оны супта ұстау. He comes from a bad family, Mrs. Sawbury. Ол нашар отбасынан шыққан, Mrs. Sawbury. Both the nurse and doctor said that his mother had made her way here despite difficulties and the pain that would have killed any good woman weeks before. Тіпті бір аптаға жеткізбей, осынша жақсы әйелді өлтіретіндей қиындық пен ауруға қарамастан осы жерге дейін жеткенін күтуші мен дәрігер айтқан болатын. At this point in Mr. Bumble's speech, Oliver, just hearing enough to know that some new reference was being made to his mother, started kicking violently at the door again. Mr. Bumblestың сөзінен Оливер өзінің шешесі жайлы естігені жаңа сілтемелерге апаратыны айтпаса да түсінік болғанын білген Оливер есікті қайтадан жек көре тебе бастады. At this moment, Sawbury returned. Осы уақытта
Sowerberry келді. Oliver's offense having been explained to him in enough detail to make him shake with anger, he unlocked the cellar door and dragged Oliver out by the collar. Оливердің әрекеті оған егжей-тегжейлі түсіндірілгені сонша, ол ашудан дірілдеп кетті. Жертөленің есігін айқара ашып, Оливерді жертөледен жұлқып шығарды. Oliver's clothes had been torn in the beating he had received. His face was bruised and bleeding, and his hair was scattered over his forehead. Оливер алған соққыдан киімдері жыртылған, бет-жүзі жараланып, қанталап тұрды, ал шашы болса үрпиіп, маңдайын жауып тұрды. But the anger color hadn't disappeared, and when he was pulled out of his prison, he looked at Noah completely without fear. Бірақ ашуы әлі басылмаған болатын. Оны түрмеден шығарған кезде ол Нұхқа қорқынышсыз тіке қарады. Now you're a nice young fellow, aren't you? Said Sowerberry, giving Oliver a shake and hitting him across one ear. Сен жақсы бала едің ғой, солай емес пе? Деді Sowerberry Оливерді сілкіп жіберіп, құлақ шекеден бір берді. He called my mother names, replied Oliver. Ол менің шешем жайлы айтты, деп жауап берді Oliver. Well, and what if he did? You're ungrateful child, said Mrs. Sowerberry. Yeah, айтса не бопты? Ой, рахметсіз, деді Mrs. Sowerberry. She deserved what he said, and worse. Ол айтқан нәрсенің бәріне лайық, одан да жаманына лайық. She didn't, said Oliver. Жоқ, олай емес, деді Oliver. She did, said Mrs. Sowerberry. Иә, солай, деді Mrs. Sowerberry. It's a lie, said Oliver. Бұл өтірік, деді Oliver. Mrs. Sowerberry burst into a flood of tears. Mrs. Sowerberry көз жасын бұлады. This flood of tears left Mr. Sowerberry no choice, so he at once gave Oliver a good beating, which satisfied even Mrs. Sowerberry herself, and made Mr. Bumble's use of his stick, which followed rather unnecessary. Mrs. Sowerberry'дің көз жасы Mr. Sowerberry'ге ешқандай да таңдау қалдырмады. Сол себепті ол бірден Оливерді соққының астына жығып, Mrs. Sowerberry'ді қанағаттандырды, және Mr. Bumble'дың таяғының да қажеті болмады. For the rest of the day, Oliver was shut up in the back kitchen, and at night, Mrs. Sowerberry ordered him upstairs to his bed. Сол күні кеште Оливерді асхананың артына жауып қойып, түнде Mrs. Sowerberry оған төсектің жоғарғы жағына көтерілуді бұйырды. It was not until he was left alone in the silence of the undertaker's dark workshop that Oliver gave way to his feelings. Оны саудагердің қараңғы шеберханасында жалғыз қалдырған кезде барып, өзінің сезіміне ерік берді. He had listened to the insult with contempt, and he had suffered the beating without a cry. Ол олардың әрбір айтқан сөздеріне тек көрінішпен қарап, ұрғандарына бірде-бір көз жасын тамызбай шыдаған еді. But now, when there was nobody to see or hear him, he fell upon his knees on the floor, and hiding his face in his hands, he cried such tears as pleased God, few so young may ever have cause to pour out. Бірақ қазір ешкім көріп, естіп тұрмағаннан кейін, ол тізерлеп отырып, қолдарымен бетін басып, жылағаны сонша, тіпті жап-жас баланың осыншалықтай жасын төгетіндей, Құдай куә, сондай жап-жас осынша көз жасын төкпеген шығар. For a long time, Oliver remained motionless in this position. Оливер ұзақ уақыт бойы осы үспен ұзақ қозғалыссыз отырды.
The lamp was burning low when he rose his feet. Орнынан тұрған кезде лампа жайлап жанып тұрған болатын. Having looked slowly around him and listened carefully, he gently undid the bolts and chains on the door and glanced outside. Өзінің жан-жағына барлай қараған ол, тыңдады, есіктің болтын қозғалтып, шынжырын шешті де, сырт жаққа көз тастады. It was a cold, dark night. Бұл суық әрі қараңғы түн болатын. There was no wind, and the dark shadows through the trees on the ground looked frightening. Дала тұнық еді, және талдардан түскен көлеңке қорқынышты көрінді. He closed the door again, tied up the few articles of clothing he had, and sat down on a bench to wait for morning. Ол есікті қайта жауып, өзі алған біршама киімдерін буып түйіп, арқасы бар орындыққа таңды күтіп отырды. With the first light that struggled through the windows, Oliver rose and again unlocked the door. Таң шапағы терезеден түсе бастағаны сол еді. Оливер орнынан тұрып, есікті қайта ашты. After a brief pause, in the doorway, he stepped outside, closed the door behind him, and was in the open street. Есіктің аузындағы сәл кідірістен кейін, ол сыртқа бір қадам жасап, артынан есікті жауып, ашық көшеге қарай беттеді. Міне, Оливердің басынан осындай оқиға өтті. 5-ші чаптаны аяқтадық. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Бұл рубриканың келесі санында оқиғаны әрмен қарай жалғастыратын боламын. Келесі видеода жүздескенше демекпін.